Мәдени іс-шаралардың алғашқысы Ұлттық академиялық кітапханада бастау алды. Оңтүстік қазақстандық жазушылардың жаңа туындылары оқырман қауымға таныстырылды. Тұлға, тәуелсіздік, тарих және жаһан таныған жеті тұлға атты кітаптардың тұсаукесер рәсімі өтті. Қос кітаптың көтерер жүгі ел тәуелсіздігінің баяндылығы болды, дейді жазушы Мархабат Байғұт. Ал енді жаңағы жеті тұлғаның да соның ішінде әсіресе Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ел басқарудағы, мемлекетті құрудағы, тәуелсіздікті баянды етудегі еңбегі өте қызғылықты, мазмұнды, мәнді баяндалған.